7-ші шақырылымдағы қалалық мәслихат депутаттарының қарауына ұсынылған мәселелердің алғашқысы Еңбекші ауданының әкімін тағайындау. Бұл лауазымға ұсынылған Досбол Есілбектің кандидатурасын депутаттар бірауыздан қолдады. Досбол Күздікбайұлы бұған дейін Әл-Фараби ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарып келген. Еңбекші ауданының әкімі лауазымына Досбол Күздікбайұлы Есілбектің кандидатурасын ұсынамын. Досбол Күздікбайұлы жас кадрларымыздың бірі, еңбек жолын жұмыспен қамту саласынан бастап, 16 жыл жұмыс атқарып басшысының орынбасары лауазымына дейін көтерілді. Халықпен байланыста жұмыс жүргізу тәжірибесі бар, жұмыспен қамту мемлекеттік бағдарламаларының сапалы орындалуына үлес қосқан білікті маман. Ал 2013 жылдан бері Еңбекші ауданы әкімінің қызметін атқарып келген Ғалымжан Ілиясовқа шахар басшысы алғысын білдірді. Еңбекші ауданы әкімі лауазымын Ғалымжан Ілиясов 2013 жылдан бері абыройлы атқарып келді. Осы жылдар ішінде Ғалымжан Молдабайұлы ауданды дамытуға көп еңбек сіңірді. Абыройлы қызмет үшін құрмет орденімен наградталды. Ғалымжан Ілиясовқа атқарған жұмыстарына алғысымызды айтамыз. Сонымен қатар бұл кезектен тыс 7-ші сессияда көптен күткен қалалық жер комиссиясының құрамы бекітілді. Енді жер телімдері жылжымайтын мүлікті заңдастыру және өзге де мәселелер бойынша құрамда 17 маманы бар комиссия шешім қабылдайтын болады. Халық қалаулылары мәслихаттың ағымдағы жылға жоспарлаған іс-шараларына да өзгеріс енгізді. Есеп тыңдасақ, ол жерде қазір біз жұмысты бастадық, конкурс аяқталды, қаржы бөлінді дегеннен басқа ештеңе естімейміз. Сондықтан жылдың аяғында міне біз сіздерге қаржы бөлдік, сол көпір салынды ма, мына үй жөнделді ме, мына көшеге асфальт төселді ме деген сұрағымызға жауап алатын кезге қойып отырмыз. Былай айтқанда, есеп үшін емес, ради галочки ондай емес, нақты біз мына жақтан қашан қаржы бөлінді, қашан конкурс өткен біле отыра, біз соның нәтижесі шығатын кезге индикаторларға қол жеткізетін кезге қойып, нақты шешім қабылдайтын боламыз. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.